Ұлы Жібек жолы қайта жаңғырады. Осыған орай жаңадан көлік дәліздері іске қосылып, жүк тасымалының көлемі артады. Бұл мәселе бүгін Астанада өткен Қазақстан жаңа Жібек жолы атты халықаралық бизнес форумда жан-жақты талқыланды. Мұндай жиынның біздің елімізде өтуі тегін емес. Өйткені кең байтақ қазақ таласы Еуразия құрлығының батысы мен шығысын жалғап тұр. Шығыста өндірісі қарқынды Қытай, ал батыста ірі тұтынушы Еуропа елдері. Енді осы екі аралықта тауар тасымал үшін барлық көлік түріне жол жағдайымыз жарап тұрса, онда ел қазынасына үлкен табыс түсіруге болады. Ғабит Ұзақбай кеңірек. Тауар тасымал үшін теңіз бен құрлық жолдары арасындағы бәсеке ежелден бар. Теңіз арқылы тасымалдау арзанға түседі. Өйткені ол үшін арнайылап су бетіне жол салынбайды. Бірақ қазір құрлық жолдары арқылы тасымалданатын тауар көлемі артып келеді. Өйткені Қытайдан Еуропаға дейін теңіз жолы 20 тәулікке созылатын болса, ал құрлық жолдарымен оны 14 тәулікте жеткізуге болады. Болашақта осыны 10 тәулікке дейін қысқартуға мүмкіндік бар. Бүгінгі бизнес форумда осы жол қысқартудың барлық мүмкіндіктері қаралды. Жүк жеткізу бойынша темір жолдың үлесі басым. Бір құраммен 60 вагонға дейінгі жүкті жеткізуге болады. Қанша тәулік болса да тоқтамай жүрген мүмкіндігі бар пойыздар үшін әлі де болса кедергілер бар. Ол шекара және кеден бекеттерінде жүкті тексеру және рәсімдеу жұмыстары. Бір бекеттің өзінен 60-қа жуық вагонды тексеріп шығуға 2 тәулікке дейін уақыт кетеді. Халықаралық келісімдердің арқасында енді бұл процесс 2-3 сағаттан аспайтын болады. Электронды пойыз механизмін енгіздік. Бұл дегеніміз құжаттар алдын ала электронды жолмен пойыздан бұрын барып тұрады. Егер қателер болса, олар түзетіледі. Ал пойыз келгенде оны кеденшілер қайта тексеріп жібере береді. Қазір біздегі рекорд бойынша 1,5 сағатта тұтас бір құрамды тексеріп бекеттен өткіздік. Ұлы Жібек жолын қайта жаңғырту идеясын елбасы Нұрсұлтан Назарбаев шетел инвесторларымен өткен 25-ші пленарлық отырысында көтерген болатын. Осы жобаның маңыздылығы туралы президенттің айтқан сөзін бизнес форум қатысушыларына премьер-министр Серік Ахметов жеткізді. Қазақстан экономикасының қарқынды дамуы, өндірістің ауқымды индустриалдануы мен жаңартылуы, сыртқы экономикалық байланыстарды ынталандырып, мемлекеттік көліктік логистикалық әлеуетті күшейтеді. Осы бағыттағы ең елеулі қадамдардың бірі Қазақстан жаңа Жібек жолы бағдарламасының базалық операторы болып табылатын ұлттық көліктік логистикалық компанияның құрылуы болып табылады. Қытай мен Еуропа, Орта Азия мен Кавказды одан әрі қарай Парсы шығанағындағы елдерге дейін жету үшін бүгін бірқатар келісімдерге қол қойылды. Осы құжаттардың арқасында жол мен жол жалғасады. Жаңадан темір жолдар салынады және ең бастысы қағазға қатысты кедергілер азаяды деп күтілуде. Біздің экономикасының өсуіне үлкен ықпал етеді. Транзиттік қабілетін арттыру мәселелер, жаңа көлік логистикалық жобаларын енгізу үшін осы бәрі жобалар осы бағдарлама бойынша іске асырылады. Жоспар бойынша барлық көлік дәліздері іске қосылып, тасымал көлемі артатын болса, онда 2020 жылға қарай Қазақстанның 1 триллион долларға дейін табыс табуға мүмкіндігі бар. Ғабит Ұзақбай, Замир Убайдаев, Қазақстан ұлттық арнасы.